Бүгінгі күнге дейін қала бойынша 2000-нан астам талап келген. 10-нан астам көшенің жасыл желектері қалпына келтірілген. Шаһар тұрғындарын тазалықты сақтауға шақырған қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміндегілер 2 ай бойы қоқысты полигонға ақысыз тапсыру акциясының жүріп жатқандығын хабарлайды. Бұл акция полигон қызметінің ақылы екендігін желеу етіп, қоқысты кез келген жерге төгіп кету жағдайларын азайту мақсатында қолға алынған. Қазір таңда сол отып алған мердігерлер жұмысына кірісіп кетті. Сол бүгінгі күндері біз осы үлкен біздің көшелердің және гүлзалар мен парктерді тазалау жұмыстарымен айналысып жатыр. Сол қыс бойы жиналған қоқыстардан тазалау және де мына жасыл желектерді қалпына келтіріп ақтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Шаһарда барлығы 600-ге жуық көшеде санитарлық тазалық жұмыстары кезекпен жүргізіледі. 11 сәуірден бастау алған дезинфекция жұмыстары көше аулаларда кесте бойынша атқарыла беріледі. Салтанат Оңғаржасұлан, Жұбай, Тәулік.